Маңғыстау облысындағы оймашы полигонында ауқымды оқу-жаттығу өтті. Жауынгерлік тактикалық жиын шынайы ұрысқа мейлінше жақын жағдайда ұйымдастырылды. Оған жуырда ғана әскери ант қабылдаған 200-ден аса жас сарбаз қатысты. Теңіз жаяу әскері әртүрлі атыс қаруынан сондай-ақ бұрынды техника зеңбірегі мен пулеметтен бірінші рет нысана көздеді. Отан қорғаушылар бұған дейін казармада алғашқы әскери даярлықтан өткен. Тілшіміз Талғат Исламұлының сюжетін көрейік. Теңіз бригадасының бөлімшелері полигонда сап түзеді. Қорғаныс шебінде барлаушылар және жаяу әскерді қолдауға бағытталған БТР-82А маркалы соғыс машиналары тұр. Әрқайсының бортына 7 десант отырады. Бронды көліктердің экипажы 30 мм-лік автоматта зеңбіректен нысана көздеді. Осы мезетте теңіз жаяу әскері атыс нүктелеріне бекініп команда күтті. Жаттығу бағдарламасына сәйкес қарсыласқа граната лақтырып, автомат және пулеметтен оқ жаудырдым. Нұсқаушылар атыс соңында нысананы дәл көздеген сарбаздарға жоғары баға қойды. На сегодняшний день теңіз бригадасының жеке құрамына қабылданған сарбаздар бұған дейін казармада сабақ оқыды, атыс қаруларын құрастырып, оқтауды үйренді, брондалған техникаларды басқару тетіктері және зеңбірегімен танысты. Міне бүгін олар полигон жағдайында атыс жүргізуді үйреніп жатыр. Тактикалық оқу-жаттығудың екінші кезеңі түнгі мезгілде жалғасты. Бұл жолы жауынгерлер снайперлік қарудан оқ атқан соң позицияны жылдам ауыстыруға дағдыланды. Біздің бір ай бойы жиналған, дайындалған теориялық жүзіндегі сабақтарымызды жақсы оқып, дәл осы сәтте практикалық жүзінде көрсетудеміз. Мен өз бақылау жаттығын орындап, жақсы деңгейде көрсетіп, 5 деген баға алдым. Бұл уақытта осындай жаттығулардың арқасында мен өз қаруымның шебері болуға дайынмын. Теңіз жаяу әскері танкі жойғыш гранатометтен оқ атудан шеберлігін байқатты. Айта кету керек, батыс өңірлік қолбасшылығы сарбаздардың жауынгерлік даярлығын жаңа жүйе бойынша өткізуді қолға алып жатыр. Бұдан былай оқу-жаттығулар ғимараттар арасында шынайы ұрысқа жақын жағдайда жиі ұйымдастырылады. Талғат Исламов, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, 24 кезет.